Еліміздегі ең егде қолөнер шеберлерінің бірі Сыр өңірінің Жалағаш ауданында тұрады. Бүгінде 96 жасқа толған Кейуана әлі күнге дейін түскиіз басып, кілем тоқудан қол үзбеген. Қос ғасыр куәсінің ұзақ жасау сыры да еселі еңбектің арқасы. Өнерлі жанның өнегелі өмірі туралы Нұрлан Жақыпбеков тарқатады. Ағжаулықта алтын қолды өтеш тас жүрек қызы қолөнермен ертеден айналысты. Жүннен жіп иіріп, одан түрлі үй жасауларын тоқып, кезінде тұрмыстық керек жарақты қамтамасыз еткен. Тіпті соғыс жылдары сарбаздарға арнап қолғап, шұлықта дайындапты. Табиғи таза дүниелердің бүгінде құны артпаса сәні кеткен жоқ. Мені өзімнің әкемнің шешесі іскер адам екен. Қанмен келген ғой. Жібінің бәрін иірдім соның. Екі кіле иірдім. Басқұрдың несілерін бәрін иірдім соның бәрін. Төрде екі бау бар, ақ. Соны иіріп өзім тоқылдым. Қайындар секілді төзімді керек қой. Мейлің бақша ек, мейлің үйтік. Сонда әне өзі бір шамал памидорлық ішіндегі шөп түзіліп. Тұла бойым жебі жеңіл боп, терлеп, қара тер боп. Жақсы боп кеттім. Еңбекқорлықтың соның пайдасы. 90-ның алтауына шықса да ширақ болуы еңбектің арқасы дейді әжей. Анамыз не істесе де өндіртіп жібереді деп перзенттері де мақтан тұтады. Расында қара шаңырақтағы бау-бақшаның жайқалау өсуі батыр ананың аялы алақаны мен шексіз мейірімінен болса керек. Тіпті ауладан Сыр өңіріне жерсіне қоймайтын жаңғақ ағашын көріп, біз де таңданысымызды жасыра алмадық. Мына жаңғақ енді бұл грек жаңғағы, үлкен жаңғақ дейді. Сол бұл жерлерде өсе бермейді бұл. Осыны анамыздың еңбегі өзінің 30 жылдан асты еккеніне. Осыны баптап өсіріп, қарағанның арқасына шығып тұр осы жаңғақ. Осы екінші жыл салуы кәдімгі базарда сатып тұрған жаңғақ. Сол, кем емес, одан артық болмаса. Өтеш тас жүрек қызы 11 құрсақ көтерді. Бүгінде ұрпағы кең қанат жайып, немере мен шөберенің қызығын көріп отырған жайы бар. Өнерімен өсиетін өскелең жасқа үйретуден жалықпайтын қолөнер шеберін жергілікті ұйымдар түрлі шараларға құрметті қонақ ретінде шақырады екен. Қарты бар үйдің қазынасы бар деген осы болар. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, қорытынды жаңалықтар, Қызылорда облысы.